Алдамшы сағым. Көп адам өзін бақытсыз сезінеді. Өйткені олар өмірге бұрыс қарап, оны қате қабылдайды. Олардың бақытсыздығының себебі сыртқы жағдайда да, басқа кісілерде де емес, өздерінде. Олардың өмірге жасаған қате тұжырымдарында. Мұндай кісілер көбінесе, қашан менде пәлендей нәрселер болса, мен сонда ғана бақытты боламын деп ойлайды. Ол нәрселер қазір өзінде жоқ болып жетпей жатқандар. Мысалы, машина, ақша, байлық, отбасы, жоғары білім, лауазымды қызмет, атақ, даңқ, тағы да басқа. Бұл тізімді шексіз жалғастыра берсек болады. Болғанда да ғана бақытты боламыз деп ойлайды. Бұл кісілер суы жоқ шөлде далада жүріп, алыстағы сағымды көріп алып, сол сағымға қарай жол тартқан жолаушы сияқты. Ол жүре береді, тоқтамай жүре береді. Ал енді сағым болса, алыстай береді, алыстай береді. Ақыры оған жете алмай кенезесі кеуіп, өлімге душар болады. Мұндай кісілер жұмыр басты пенденің қалауы шексіз екенін түсінбейді. Жақсы үй туралы қиялданып жүрген кісі ойындағыда үйге қол жеткізсе, онда басқа қалау, мақсат пайда болады да, ол сол қалауына жетпейінше өзін бақытсыз сезініп жүре береді. Сөйтіп бұл өмірдің аяғына шейін жалғаса бермекші. Ең жаман жері, мұндай адамдар еш қашан өзіндегі бар нәрселер туралы ойланбайды. Олар әрдайым өзінде жоқ нәрселерді аңсайды. Олар Алла берген нығметті бағалап, оған қуанғанды білмейді. Ақылмен алдын көре білген адам еш қашан мен анандай, мынандай болғанда, немесе түгендей оқиға орындалса ғана бақытты болам деп айтпайды. Ол мен бақыттымын, өйткені менде анау да бар, мынау да бар деп айтады. Сонда ғана шынымен ақ бақытты бола алады. Егер Алла ондай қанағатшыл адамға онда жоқ, бірақ қалап жүрген нәрсесін тағы қосып берсе, ол өзін бұдан да бақыттырақ сезінбек. Мұндай кісінің бақытты болуына қандай да бір жақсылықтың кем болуы ешқандай тосқауыл болмайды. Ол жаратқанға берген бар нәрсесі үшін разы болып шүкір айтады. Сонда жаратқан оған жаңа-жаңа жақсылықтарды тарту етеді. Және оған тағы үлкен жетістіктерге жетуге жәрдем береді. Осылайша ол кісі өзін бұрынғыдан да бақыттырақ сезінеді. Бұл кемелденген кісілердің бақытының сыры. Басқалар да олардан үлгі алса өте жақсы болмақ. Әлбетте, менің пейішім менің көкірегімде. Адамның бақыты оның өзінде, қолында барын сезінуде. Бірақ бұл дүниеде жанындағы бақытты байқамай жүрген қаншама кісілер бар.